Версаль Вашингтон жүйесі. 1918 жылы 11 қарашада Франциядағы Кампион орманында Антанта мемлекеттерінің талабы Германия жеңілгендігін мойындайды. 1919 жылы 18 қаңтарда Германия және оның одақтастары арасында келісімге келу үшін Париж қаласында халықаралық конференция өз жұмысын бастайды. Конференцияға 27 елден делегаттар қатысты. Францияның премьер-министрі Жорж Климансо, ағылшын премьер-министрі Дэвид Ллойд Джордж және ақш президенті Вудро Вильсон қатысып басшылық жасады. Париж конференциясының алдында әлемдегі өзгерістерді ескере отырып, дүниені қайта құру мәселесі тұрды. Германия мен Түркияның отарларының тағдырын шешу жұмыстары қарастырылды. Конференцияда ірі державалар өздерінің мүдделерін қорғаса, ақш дүние жүзі бойынша үстемдікті орнатуды көздеді. Бірақ бұған конференция барысында Франция мен Англия басшылары қарсылық көрсетті. Өйткені ақш соғысқа тек 1918 жылы ғана қатысты. Бірінші дүние жүзілік соғыстан кейін ақш дүние жүзінде қаржы саласында толық үстемдік алды. ақш президенті Вильсон дүние жүзіне кім көп ақша берсе, сол ел әлемде билік жүргізуі қажет деген болатын. Бұл саясатты іске асыру үшін Париж конференциясына 14 пункттен тұратын бағдарламасын әкелді. Бағдарламаның мазмұны жасырын келісімдерден бас тарту, теңіздерде еркін жүзу, барлық кедендік кедергілерді жою, отар елдердің мәселесін әділетті шешу, қару-жарақты қысқарту, әділетті келісімдер жүргізу және ұлттар лигасын құру. Париж конференциясында Германияның жер мәселесі қаралды. Франция-Пруссия соғысында Германияға берілген Эльзас пен Лотарингия Францияға қайтарылды. Саар облысы 15 жылға ұлттар лигасының қарауына берілді. Польшаның батыс жері Померания мен Познань қайтарылды. Данцинг қаласы ұлттар лигасына басқаруға берілді. Бельгияға Эйпен, Мальмеди, Данияға Шлезвик қайтарылды. Германияға 100 000 әскер ұстауға рұқсат берілді. Германия өзінің соғыс теңіз флотынан айырылды. Версаль келісімінде Германияның соғыс шығындарын өтеу репарация мәселесі қаралды. Репарациялық төлемнің 52% Франция, 22% Англия, Италия 10%, Бельгия 8% алатын болды. Африкадағы Германияның отарлары Танганика, Тоганың батысы және Камерунның бір бөлігі Англияға берілді. Версаль келісімінің барысында ақш үкіметінің саясаты жеңіліс тапты, бірақ ақш өзінің дүние жүзін билеу саясатынан бас тартпай Вашингтон конференциясын шақырды.